Елімізде қазір 25 мың тарихи мәдени ескерткіш пен 600-ге тарта киелі жер бар. Бірақ олар уақытында тізімге кіргізілмейді, қасиетті деп танылған объектілерге ресми мәртебе берілмейді. Ал археологиялық қазбалар ашық алаң күйінде жатады, не жоғалып кетеді. Сондықтан заңнамалық тұрғыдан реттеу қажет. Бүгін мәжілісте арнайы заң жобасы таныстырылды. Ескерткіштерді реставрациялау үшін қаражатты бір жерден бөлу қарастырылып отыр. Заң жобасында археологиялық ғылыми реставрациялық жұмыстарды жүзеге асыру жөніндегі қызметті лицензиялау туралы да бап бар. Құжатқа сәйкес бұл нысандардың орнын ауыстыруға немесе өзгертуге қатаң тыйым салынбақ. Сол ескерткіштер мысал үшін жергілікті жерлерде ескерткіш ретінде танылу үшін 3 жылдан 5 жылға дейін созылады. Ал ол көненің көзі, манағы тарихтың өзі ол уақытты күтпейді. Сондықтан да осы мерзімді ескерткіш деп танылу мерзімін қысқарту жағы қарастырылып жатыр. Қорыта келгенде бұл 4 нақты мәселені көздеп отыр заң жобасы.